Сәлем, бүгін ободок мастер-классын бастаймыз. Ол үшін бізге асы дублеринделген мата керек. Мен бұл жерде габардин алдым. Негізі сіздер атлас матасын алсаңыздар да болады, немесе лен матасын алсаңыздар да болады. Қазіргі трендтегі ободоктардың матасы солар. Және де мулине жіппен өздеріңіз қолдан вышивка жасап алсаңыздар да болады, немесе вышивальный машинкаларыңыз болса, машинкамен де вышивка жасап сәндеп алсаңыздар да болады ободокты. Мен бүгін қарапайым осындай этно ободок жасайын деп тұрмын. Бұл ашық сабақ мастер-класс болғандықтан мен оқушыларға арналған ободок жасайын. Осындай бирюзовый бір комплект шығарғым келіп тұр. Ұлдарға бабочкасымен, қыздарға осындай ободогымен, бантигімен және де резинка заколкасын жасайтын боламыз. Ал кеттік онда. Ол үшін бізге әшекей бұйымдарымыз керек, одан кейін ободогымыз керек, матамыз керек, түстес жібіміз керек, дублериніміз керек. Матаның астын міндетті түрде дублерин деп аламыз, формасын жақсы ұстау үшін. Олай болса кеттік. Мына нені лекалысын өздеріңіз сызып алсаңыздар да болады. Мен өзім сызып жатырмын, немесе телеграм каналда осының несін салатын боламын. Дайын выкройкасын салатын боламын. Бұл жерде припускке сантиметр қалдырмайсыздар. Бұл жерде припускке сантиметр есептелінген. Так, мына ширинасы, мына жер 38 сантиметр. 38 сантиметр белгілеп алдым. Мына ортасы 12 сантиметр, мына ұзындығы 38 сантиметр. Мына жерден ортасын 2,5 сантиметр қалып, мына жерден 5 сантиметр қайсамыз. Мына жақтан да 5 сантиметр қайсамыз. Және де енді ортасын осылай доғал қылып, бір-біріне қосатын боламыз. Мен екі жағы бірдей болу үшін бір жағын ғана сүйерлеп салында, екінші жағынан дәл сондай қылып қазір қиып аламыз. Мына жерін жалпақтау қылсаңыздар да болады, немесе наоборот үсте қылсаңыздар да болады, өздеріңіздің достарыңызға байланысты. Және де бізге ортасын жалғау үшін 10-12 сантиметр мата керек болады. Мінекей біздер осындай екі детальді қиып алдық. Және де міне ортасын бекітетін осы бір бөлікті қиып алдық. Енді осы екі детальдарды бір-біріне лицевой сторонасымен қаратамыз да осылай барлық жағынан тігіс береміз, және ортасынан где-то 4 сантиметрдей ортасынан окошко қалдырамыз. Ол бізге қайыру үшін керек. Сосын қыздар мына жерін бар ғой, осындай тіктөртбұрыш қылмай, мынандай овал қылсаңыздар да болады. Ол да ободоктың формасына әдемі форма беріп тұратын болады. Кеттік. Мінекей мен бүгін өзімнің кішкентай машинкамды шығардым. Осыдан 6 жыл бұрын алынған машинка, қыздар.
кәсібімді осы бірақ кішкентай машинкадан бастағанмын мен. Сондықтан да еш нәрседен қорықпаңыздар. Главное, бісміллә деп бастасаңыздар. Сосын қолдарыңыз үйренеді. Басында, аяғында міндетті түрде заготовка береміз. Негізі мынаны түйреуішпен қадап алсаңыз да болады, немесе қолмен көктеп алсаңыз да болады. Сонда мына матаңыз созып кетпейді. Енді түйреп алғанымыз дұрыс. Асыңыз. Түйреуін жібердім енді. Осы жерден осындай отверстие қалдырасыздар. Так, ендігі мәселе. Бұрыштарын қайып тастаймыз. Енді белгімізді оң жағына қаратай алдырамыз. Оң жағына қаратай осылай аударып, оны үтіп аламыз. Міндетті түрде үтіртеңіздер, себебі товарларымызға әдемі өндіріп тұрады. Кейін мына ортасында мына жерінен осылай не бересіздер, тігіс бересіздер. Мына екі жағынан керек емес, мына ұзындығынан 0,5 тігіс береміз. Bunu da mına tığısını yıkanına da hazırlayacağız. Sosun geri jana hartay ağdaratın olamız.
Мінекей ханымдар, у меня осындай әдемі ободок болып шықты. Мен оны осындай осындай темірлермен сәндедім. Негізі өздеріңіз қалауларыңыз бойынша бисер салсаңыздар да болады, вышивка салсаңыздар да болады. Және де осындай манекен сияқты затқа немесе өзіңіз киіп, немесе бір модель қызға тигізіп суретке түсіргендеріңіз дұрыс болады. Себебі мына жерде просто столдың үстінде жатса, оны клиент қабылдауына қиын болады. Осындай манекен үстінде тұрса, ол примерно өзі қалай таққанда қандай болып тұратын көз алдына представить ете алады. Осы манекенді мен қолдан тіктім. Егер де сіздерге де осы манекен керек болып жатырса, мен YouTube-ға в бесплатном доступе лекаласымен бірге бір мастер-класс видео түсірермін манекен тігудің. Рахмет, қолдарыңызға қуат берсін.